Тамақты сырап қылмаңызшы, өтініш Бельгияда осында атаумен мейрамхана ашылды. Ерекшелігі ас мәзірі сақтау мерзімі өткен азық-түліктерден жасалады. Жоба авторларының мақсаты халықты тағамды рәсуа қылмауға үндеу. Еуропада жылына 90 миллион тоннадай азық-түлік қоқысқа тасталады. Ал жер бетінде миллиондаған адам аштықтың зардабын тартып отыр. Мейрамхана қожайыны солыңқыраған жеміс-жидектерден шырын жасап, қос аспазшы ыстық тамақ әзірлеп әлек. Сақтау жарамдылық мерзімі өткен, азық-түліктерден жасалған тағамдардың дәмін татуға халық жинала ма деген күдік басым көкейлерінде. Мақсатымыз дүкендерде сақтау мерзімі аяқталғандықтан өтпей қалған азық-түліктерді базарларда езіліп, сатуға жарамсыз болған жеміс, көкөністерді қоқысқа тастатпай жинап, олардан дәмді тағам жасауға болатынын насихаттау. Денсаулыққа зиян деп қорықпаңыз, пайдалы тағам жеп көріңіз. Тұтынушыларды көптеп тарту үшін мейрамхана басшылығы ас мәзірін күнде өзгертіп отырамыз дейді. Мысалы, бүгін қонақтарға мынадай ақ балық, саңырауқұлақтан жасалған салат, 10 күн бұрын пісірілген қара нан мен өсімдік сорпасын ұсынып отыр. Сорпаның дәмін татайық. Дәмді екен. Мейрамхана 20 адамдық шағын болғандықтан жеңсік асты жеп көруге келгендер кезекке тұрды. 5 түрлі тағам, табиғи жеміс шырыны мен десерттен құралған ас мәзірі 32 евро, бізше 16 мың теңге тұрады. Керемет тағам, еуропалық классикалық үлгіде дайындалған ас мәзірінде сиырдың мойын еті, жүрегі сынды көпшілік мүлдем жеп көрмеген тамақтар бар екен. Тағамды ысырап қылуға қарсы жасалған шараны қолдап, өз үлесімді қосу үшін келдім. Әлемде қыруар тамақ рәсуа болып жатыр. Бәріміз бірігіп осыған тосқауыл қоюымыз керек. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметінше, әлемде жылына құны 800 миллиард долларды құрайтын 1 миллиард тонна тамақ қоқысқа тасталады. Бельгияда да былтыр 600 мың тонна азық-түлік құр рәсуа болған. Ал елде 200 мың адам ыстық тамаққа зәру. Стивен сондай жандарға енді аптасына 3 рет тегін дастархан жаяды. Және мейрамханадан түскен қаражаттың есебінен сол тұрмысы төмен азаматтарға азық-түлік киім-кешек әперіп, қайырымдылықпен айналысуды көздеп отыр. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Дүйсенбекұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Бельгия.